Шетелден келетін тауар көбейіп жатыр. Мәселен, биылғы 3 айда Қазақстанның импорты 40% артқан, ал экспорт керісінше төмендеген. Бұл тенденция немен байланысты? Жағдайды оңалту үшін не істеу керек? Әріптесім Серік Селеубайұлы тарқатсын. Қазақстанға Германия, Австрия, Швейцариядан еулер гермес, серв сияқты алпауыт экспорттық кредиттік агенттіктер қаржы құймақ. Олардың мақсаты өз тауарын Қазақстан нарығына шығару. Сондықтан кәсіпкерлерге жеңілдетілген несие беріп, тиімді келісім шартқа отырады. Экспортный кредитный агентство этих стран. Бұл елдердің эксперттік кредиттік агенттіктері біздің аймақта кәсіптерін жүргізуге келді. Қазір бірнеше компаниямен келіссөздер жүріп жатыр. Мысалы, бір кәсіпорын құны 200 миллион евро болатын екі жоба ұсынды. Біріншісі көміртек талшығын дайындау, екіншісі қоқыс өңдеу бойынша. Жалпы осындай халықаралық жобалар болашақта елге келетін инвестицияны көбейтуге тиіс. Экспортты қаржыландырудың бұл әдісі әлемде кең тараған. Қазақстан нарығына Ресей, Италия, Қытай сияқты елдердің компаниялары осылай тауарын экспорттап жүр. Оның ішінде ауыр өнеркәсіпке қажетті станоктар, қосалқы бөлшектер сынды бұйымдар бар. Қазақстан, Иран, Өзбекстан сынды елдермен саудада осы әдісті қолдана бастады. Допустим, к примеру, мы придете на рынок Азербайджана. Мысалы, Азербайджанға локомотив сатқыңыз келді делік. Бірақ олар бізден сатып алмайды. Өйткені оларға өнімін тұтынған үшін жеңілдетілген несие беретін басқа елдер бар. Сондықтан бізде мысалы Өзбекстандағы тұтынушыларға тиімді несие береміз. Өйткені ол ақша Қазақстанда жасалған тауарды сатып алуға ғана жұмсалады. Осылайша біздің экспорттаушылар бәсекеге төтеп бере алады. Қазақстан қазір 100-ден астам тауар түрін экспорттайды. Оның ішінде түрлі концентраттар, көліктер бар. Тіпті еліміз локомотив пен тікұшақ та сатады екен. Бірақ олардың сыртқы саудадағы үлесі төмен. Сондықтан сұранысқа ие тауарларға басымдық берген дұрыс дейді қаржы министрі Ерлан Жамаубаев. Азық түлік қауіпсіздігі деген үлкен мәселе тұр. Бұл тек қана Қазақстанда емес, дүние жүзінде. Осы тұрғыда біздің енді ауыл шаруашылығында агро өнеркәсібінде мүмкіндіктеріміз өте көп. Көрсетіп тұрған Қытайда 1,5 миллиард халқы бар. Сатып өткізу өте оңай, экспортқа шығару мүмкіндігі бар. 2023 жылдың 1-ші 90-да Қазақстанның сыртқы сауда айналымы 32 миллиард ақш долларынан асты. Оның ішінде экспорт 19 миллиардқа жуық. Бұл былтырғыдан 2% төмен. Ал импорт өткен жылдағы көрсеткіштен 44% жуық өсіп 14 миллиардқа жақындады. Мамандар жағдайды оңалту үшін экспортты қаржыландырудың тиімділігін арттыру керек дейді. Серік Селеубайұлы, Гүлдәрі Елубайұлы, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.